Қолда бар архив деректеріне сүйенсек, Сыр бойында 4000-нан астам отбасы қуғынға ұшырап, 1153 адам атылған. Саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай Достық үйінде тарих және тағылым тақырыбында жиын өтті. Іс-шара архив құжаттарының көрмесімен басталды. Көпшілік назарына жалған жаламен құрбан болған қазақ зиялылары және 1931-1933 жылдардағы ашаршылық жайында деректер ұсынылды. Жиында тарих ғылымдарының кандидаты Уәлихан Ыбыраев халқымыздың тарихындағы қасіретті кезеңнің елге қазақстандықтарға тигізген әсері туралы баяндады. Ал саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі өңірлік комиссия мүшесі Айтжан Оразбахов архивтерде жабық қорларда ауқымды зерттеулерге репрессия құрбандары атылған жерлерді анықтау мақсатында жүргізілген экспедициялар ондағы табылған маңызды мәліметтермен бөлісті. Репрессия құрбандары ақтау комиссиясы 90-шы жылдардан жұмыс істеді. Сол бірінші, сол 90-шы жылдары қабылдаған шешімдеріне сәйкес 7,5 мыңдай қызылордалық ақталды. Бұлар түрлі істермен, бірақ бәрі сол 58-ші баппен сотталғандардың ісіне қатысты болды. Кейбір сот істері бойынша сол қармақшыда бір ауылдың тұрғындарының мәселесі қаралған кезде 32-ші жылы. Бір іспен 56 адамды сотталған кезеңдер болды. Бір істермен бір ұлттың өкілдері, эстондықтар, кәрістер, қаралған істер болды. Енді бұндай істер көп, әлде қаралатын жұмыстар көп жұмыс бар әлі.